Құрметті ұстаздар, білім нәрімен сусындатып, жақсылыққа жетелеуіңіз үшін ризашылығымды білдіремін. Сіздің мейіріңіз бен төзімділігіңіз бізге үлкен үлгі. Сізге алғыс айтамын. Құрметті анашым, сенің мейірімің мен махаббатың мен үшін баға жетпес қазына. Қамқорлығың мен жылулығың өмірімнің ең асыл байлығы. Саған алғыс айтамын. Әке, сіздің қолдауыңыз бен ақылыңыз маған әрдайым күш қуат береді. Сіз менің өмірімдегі ең керемет жансыз. Сіздің бар болғаныңызға рахмет. Бүгін достарымызға алғыс айтып, олардың біз үшін қаншалықты қымбат екенін білдіретін тамаша күн. Сенімді серік, адал дос болғандарыңыз үшін шексіз рахмет. Достықтың бағасын біліп, әрдайым бір-бірімізге қолдау көрсетейік. Құрметті менің бауырларым, сендер менің ең жақын жанашыр, өмірден ең қымбат сыйысыңдар. Сендердің қолдауларың мен жан жылылықтарың мен үшін өте маңызды. Сендерге алғыс айтамын. Алғыс анаға, алғыс әкеге, алғыс жас пен кәріге, алғыс бауырға, алғыс ауылға, алғыс елдің бәріне. Көрінсе тіршілікте күндестерің, жөн болар жылы жұмсақ тілдескенің. Алғыс Сендерге де мың алғыс. Осындай мектебімізде осындай оқушылардың барына мың алғыс. Олар Алғыс.